Енді таныстықтың жалғасын көрдік. Жаңа таныстықты бастайық. Бірақ қатысушымен. Бірақ қатысушымен. Иә, Әділбар қуанып кеткен еді. Үміткер келді ма деп жоқ. Әзірге емес. Дәл қазір біз Бектаспен танысамыз. Келе ғой. Ассалаумалейкум, қазақ елі. Бектасқа музыка қоймаймыз ба? Түф, Бектас мына жаққа отыр. Оңғар үшін эксклюзивті жаңалық. Бектаспен танысамыз. Бектаспен таныстықты әуелі видеодан бастайық. 2001, 2004, 2001, 2004. Я, егер сен 2004 жылғы ару болсаң, мен таңдап кел. 19 ya? 2004'ter ya 19 ғой ya қазір. 2003 болсаш. Болат негіз, болат та шығамай қалма деп негіз отына орындыққа ше. Орындықтың сиқыры бар ма, кішкене қобалжу болады. Жалпы ассалаумалейкум, құрметті қазақ елі. Өзім жайлы айта кететін болсам, Түркістан облысы Жетісай қаласының тумасымын. Жасым 23-те, қазіргі таңда жақында әскерден келдім. Қазір көп жағдайды басынан бері айта кететін болсам, жалпы өзім Жетісай қаласында өстік, ауылда өстік, ата-анамыздың қолында өстік. Жалпы 11 жыл бойы кішкене өнер саласында кішкене қатысым болды. Жалпы 9 сыныптан бастап өзімнің 9-дан 11-ші сыныпқа дейін жалпы өзім бауырым болды. Бекбосын дейтін, қазір сәлем жолдап қояйын. Сол екеуміз бірге жүріп жаңағыдай, бірге өнер саласында жүріп, тойда жүріп, 11 сынып бітіргеннен кейін сол бір доқпен өнер факультетіне, Сырдария университеті өнер факультетіне оқуға түскен болатынбыз. Жалпы көптеген тойларға шықтық, көптеген жағдайлар болды. Жалпы өнерге түскенде өзім музыка пәнінің мұғаліміне түстік, бірақ өзім көптеген өнер өлең оқығанды жақсы көретінмін. Қазіргі таңда әлі де сол кішкене болса сол бір өнермен айналысып келе жатырмыз. Өнерге жаны жақын, жақында әскерден келді және өте қызықты бір әңгімені айтып беремін деді. Қандай әңгіме екен? Жарнамадан кейін тыңдайық. Кезекті қатысушымызбен танысып жатырмыз. Есімі Бектас және бір ерекше өзінің оқиғасы бар деп жатыр. Бастай ғой. Я жалпы негізі былай айта кететін болсақ, қазір енді махаббат алаңына келіп отқаннан кейін көптеген көбісі өздерінің трагедияларын айтып отыр, өздерінің басынан өткен махаббат оқиғаларын айтып отыр. Енді барлығында болды ғой, бәрі енді осынша жасқа келіп болмады емес, болды, сізде де болды, 18-20 жасқа келіп. Жалпы менде де кішігірім бір жағдай болды, бір ол жерде бір андай қатты бір трагедия емес, бір жалпы жақында болған жағдай. Өзім былтыр университет бітіретін уақытта бір 3-4 ай уақыт қалғаныңыз, как раз сол диплом алуға дайындалып жүрген уақытта бір жағдай болды. Өмірімде бір қыз жолықты, бір өте керемет қыз, енді осы Алматының қызы. Барлығы жақсы болды, жақсы басталды. Күнде кездесіп жаңағыдай внимание бөліп жүрдім, ол да внимание нормально болды. 8 ай өтті, бәрі өзгерді демеші өтініш? Жоқ, 8 ай болған, одан кейін бір жыл өтті ғой. Сонымен оқу аяқталды, диплом қолға алдық, шүкір. Сонымен менде уақыт болды, уже әскерге кететін уақыт болды. Сонымен ол қыз уже бір жыл, енді аз уақыт емес қой негізі, қазір күтетіндер бар, күтпейтіндер бар. Бірақ ол қызда кәдімгі күтетіндей ойырым болды да менде ше, кәдімгі көзінен көрдім. Бәрі нормально болып басталды. Сонымен жолықтық, соңғы кездесу сол әскерге кететін бір күн алдын болды. Жолықтық кәдімгідей. Сол кезде болатын барлығы. Сонымен мен әскерге кеттім Талдықорған қаласына. Сол әскери борышын өтеп жүрген кезде, мен басында барған кезде бізде учетка деген болады, учетка деген телефон ондай ұстатпайды. Бір екі айдай уақыт телефонын ештеңе ұстай алмадым. Мен ата анаммен сөйлесу үшін бір 5-10 минут қана уақыт сөйлесіп жүрдім телефонмен үлкендердің. Сол кезде одан кейін барып уақыт өте келе, 3-4 ай уақыт өте келе сол жердің системасы үйрене келе кішкене телефон алып ол қызға хабарласуды жөн көрдім. Ол қыздың өзі жоқ болып кетті негізі. Хабарластым бір күн, телефонын өшіп, инстаграмнан жазсам жазбайды мүлдем. Солай уақыт өте келді. 5 ай өтті, 6 ай өтті арадан, дәл 7 ай өтті. Білмеймін неге екен. Ортақ достарымыз болды, бір екі достарымыз. Олар хабарластым, олар да білмейді десеңе. Сонымен уақыт өте келе, үжімен қайтуыма бір 2 ай уақыт қалған кезде ол қызға байланысқа шықтым тағы.
номеріне звондап, жаңағыдай инстаграмнан онлайн болып шықты. Сразу өзіне звондадым, хабарластым. Бірақ хабарласқан кезде ол танымады мен. Мүлдем таныған жоқ. Не үшін екен? Жеті ай өтті ғой. Иә, уақыт жоқ енді. Адам бір жылда енді есін жоғалтпайды, не істемейді ғой. Мен түсінік жағдайда болдым. Енді ол қыз ба, ол қыз емес па дегенде ойлар болды да менде. Ішімнен солмана инстаграмға жазамын. Yani özüm Instagram parçama kırıp yazan boğuza. O yüzden kaytadığımda az vaxt kalan gibi telefonu sağa mümkün de köp, köp bol, köbrek bol, yazan boğuza. Bırak o atvet yazmaydı. Yok, yazat, siz kimsiz deydi. Bana karıp. Yani şimdi de tanımaydı. Şimdi ben tanımaydı orada. Şimdi özüm Instagram ve fotoğum tur, misal, barlık videolar tur. Siz kimsiz deydi ama. Ot men, tümün. Sonra oylana gele, bir iki gün söyleştirdik, iki gün engin ol. Şimdi ben özüm esine. Жаңағы ортақ достарымызға шықтым. Солардың есін сөйтсем ол қыз мен әскерге кеткеннен кейін бір айдан кейін ол жол апатына ұшыраған екен. Бір үлкен кәдімгідей жол апатына ұшырап, біраз больницада жатып өзін емделген екен. Жол апаты ұшырау уақытында ол бастан ауыр зақым алған екен өзін басын. Вот сол кезде мен ғана емес, ол өзінің туған көптеген жақындарын есіне түсіре алмай. Амнезия. Иә, сондай мен өз түсінбедім оны. Неге соны киноларда ғана болатын, бірақ өзіме түсінбей жүрдім. Біраз уақыт басына ойладым, мен ойнап жүрмін бе деген секілді. Ашым өздері ойланып алған ба? Енді біздің мен достарым көбісі анда блогер, пранкерлер ғой. Солай пранк секілді бірдеңе істеп жатыр ма деген секілді ой болды да менде. Сонымен бір екі күн сенбей жүрдім. Сонымен бір күні анасына қоңырау салдым. Бірақ ол кезде анасы мені танымайды. Просто сұрады, мен осындай досы боламын. Сол қыздың жағдайы қалай анау мынау. Ол айтты, иә, жағдайы бір қалыпты, қазіргі таңда неде үйде емделіп жатыр, ем алып барады әлі күнге дейін деді. Просто сұрадым, авария болды ма, шынымен болмады ма деп сұраған жоқпын да, просто қалай нормально болып қалды ма деген секілді. Сонымен ол қыз бір апта уақыт өткеннен кейін мен ол қызға айттым, короче осындай мен сенің жігітің боламын дедім да. Танысайық, мен сіздің күйеуіңіз. Жоқ, мен сенің жігітің боламын, не үшін олай істеп жүрсің, олай жасап жүрсің, шынымен есімде жоқ па деген секілді да. Сонымен ол сенбейді, сіз шынымен, бірақ дауыстарыңыз барлығы таныс, вроде одан кейін барып қалай болды деген секілді, ол таң қалды да. Давай мен саған фото видеолар жіберейін, көр дедім да. Сонымен оған бүкіл бірге түскен архив, еще біз архивте блицке салып отыратын да, блицке кіріп полный архив сүйреді, видео барлығын жібердім. Ол қыз көрді да, телефон сразу өшіріп қойды. Біраз уақыттан кейін өзі хабарласты. Иә, шынымен мен жігітім болған сияқты сол өз несі, бірақ сонда да есіне түсіре алмай жатыр. Бірақ сөйлесуді тоқтатқан жоқпын, сол дәл сөйлеп жүре бердік. Жарадан бір жарты ай, екі апта, үш апта уақыт өтті. Бірақ мен оған былай көмектесуді ұйғардым да. Давай мен саған есіңе түсіруге көмектесейін дедім да, ол давай деді. Екеуміз мысалы қай жерден бастап жолықтық, қай жерде таныстық, қай жерде үнемі жолығып жүреміз, қай жерде отырамыз, вот сол жердің барлығына мен апарып жүрдім. Біздің жерлер. Иә, мысалы, вот Гранд парктің алдына отырамыз ғой, Гранд парктің алдына барсайыз, давай сол кезде осындай жағдай болды деген секілді соның бәрін айтып отырдым. Мен оған бір айдай уақыт кетті. Бірақ сонда да есіне түсірген жоқ ол қыз. Бірақ енді білмеймін, ол тағдыр болды ма. Бірақ өзін әрі қарай қайтуыма аз уақыт қалды. Уже мен де барған екен, барлығы жақсы болып кететін шығар, мүмкін есіне түсіп кететін шығар деген ойлар болды да. Уже мен дәл сөйлесіп жүре бердім. Уже қайтуға екі апта уақыт қалды. Уже аз уақыт қалды тіпті. Уже мен кішкене қуаныш болды. Уже ата анам көремін, жаңағы өзім қызым бар деген секілді. Мен өзім уверенность болдым да ол қыздың әңгімесіне қарағанда. Бірақ ол қыз бір 10 күн қалған кезде ол былай айтты. Бектас дейді, осындай мен барлығын есіме түсірдім деді. Мені барлығын есіме түсірдім. Есіме түстің? Иә, есіме түсіппін. Барлығы есіме түсті, мені барлығы. Өз кәдімгі жылап, өз агрессиямен сондай болды. Білмеймін мен. Мен де қуандым енді басында, не деймін, өзімнің көмегім тиген шығар деген ойлар болды. Дәрігерлердің көмегі тиді ма білмеймін ғой. Сонымен бірақ деді, менің ата анам бір шешімге келіп, бір шешім қабылдап қойған. Жалпы сені есіме түсіре алмай жүрген кезде менің ата анам менің тойын белгілеп қойған деді. Мен қандай той деймін мысалы. Мен ұзату тойым деп айтты ол. Ол қандай жігіт деп сұраймын, ол жігіт білмеймін, ол қыз. Сөйтсем ол жігіт былай көмектескен екен да, оның анасына ше.
ол қыз авария болады, жол апатына түскен кезде ол жігіт тип андай көмектесіп жаңағыдай қызға неле апарып, тамақтар апарып, солай анасына көмектесіп, соны ары бер таскетеп жүрген жігіт болған да. Солай жүрген кезде анасы онап, анасының көңілінен шыққан жігіт болды. Бірақ оны ол қыз білмейді да. Бұлай ол қыз дос ретінде қабылдап жүрген, бірақ ол анасынан бірінші сұрап, солай екі жақтың ата-анасы жолығып, вот тойды белгілеп қойған екен. Бірақ ол қыз айтты, мен ата-анамның айтқан несие алмаймын, атта өте алмаймын. Мен келістім деді. Енді не істейсің деген секілді. Бірақ білмеймін мен не, бақытты болайын мен енді. Сон уақыт өтті. Достарымыз барлығы күтіп алдай тұр. Осы әңгіме қазіргі болған әннің бір клип сияқты. Шын айтам бір сен алмаймын да. Кино деген енді ол слишком бүгін өтті, но клипқа келетті бір тез-тез әңгімем да мынау. Иә, негізі. Жоқ, сен мен басында ойлап қалдым, айтып бастаған кезде бұл армияға барды ғой. Может, сол армияда сен наоборот есін жоғалтып басқа бір қызды қызым деп жүрді ма деп ойлап келе жаттым. Жоқ, ондай емес. Иә, басына бір удар алып, может, бір басқа қызды көресіп, сол мен қызым деп ойлап жүрді деп ойлап келе жаттым да, сосын уже есіне түсті қыз дегеннен кейін қалай ол есіне түсе сап тұрмысқа шығып кетеді ол. Жоқ, мынандай болған. Оның алдында қара, оның алдында сенмен телефонмен сөйлесіп жүрді. Иә. 10 күн қалған кезде сен ұш келетін кезде ол қыз тұрмысқа шығатын болып қалды. При этом есіне түсіп кетеді екен, шо жігіт екен. Вообще мен не талмай тұрмын. Жоқ, бұл мынандай. Клипта көреміз ғой біз, осы клипта көреміз ғой. Тез-тез өтіп кететін жағдайлар болды, сондай болып тұр да. Осы әнге сендерге түсіріп жіберу керек видео срочно. Жоқ, бұл мынандай. Срочно клип түсір дейді. Жоқ, қара, сен ситуацияны түсінбей тұрсың ғой. Вот қайтатын кезде ол есіне түсіреді. Ол есіне түсіре алмай жүрген кезде уже ата-анасы тойды белгілеп қойған барлығын ше. Вот кейін бар ғой, есіне түскеннен кейін ол уже шақмырза енді. Шешім қабылдай алмайды. Көп адам тоқтай тұр. Көп адамдар мен түсінбейтін шығар енді. Бірақ маған ғана емес, бәріне солай десек, бәрін солай ойлайтын сияқты. Жоқ, ата-анасы да міне тоқтайтындар. Жол апатына түсіп қалған қызды. Мысалға мен ата-анасым да әйгерімнің. Жол апатына түсіп қалды, есі жоғалған қыз. Жүр, мен сен көршінің жігітіне барып атастырып қояйын. Басқа сыймайтын әңгіме ғой, атастырып қоймайды ғой апарып. При этом жігіті бар, қазір 10 күннен кейін келеді. Болды, сен срочно үйлендіріп жүр деп. Қалай ол? Қайтып келмей тұрғанда. Сөзіне қосылғым келіп тұр да. Ол уже үйінде қыз ғой, үйінде отқан қыз, уже больницадан шығып кеткен қыз ол. Бірақ жүрегіңді ауыртатын сөз айтайын, просто ол қыз ұмытпаған сен үшін негізі. Просто сен ұнатпай қалған ба, сезім жоғалып кеткен. Қыздар сондай, брат, не істейсің? Жоқ, андай ғой, маған бәрі. Жоқ, негізі мен ойлаймын, ұнатпады, ұнатты деген емес. Бірақ Бектаста екі қателік болды деп ойлаймын. Ол біріншіден, Бектас, сен армияға кетерде оны оған айтып па едің, мен кетіп баратырмын деп? Иә. Айтпай қала кетеді. Жоқ, ол айтып жатыр да, бір кино сияқты мынау шынымен де ше. Екінші, Бектас по идее до конца добиваться ету керек еді. Жоқ, до конца оны өзі ол мынандай ғой. Менің ойымша ол шынымен сен қызға ұнамағансың, және олай шын ситуация сияқты сен айтып отқан әңгіме. Жоқ, Бектасқа неге жамалып отырсыңдар? Бектасқа, Бектас кино деп отырсыңдар, ана жерге отырып көріңдер, ана жерде басқалай вообще атмосфера бөлек шыны керек. Кеше мен өзім таныстырған кезде ойымды жеткізе алмадым шыны керек. Мен қаншама сөздер айтқым келді. Бектас наоборот красавчик, абыройлық әскерге барып аман есен келдің. Енді жалпы сенің ойың жақсы бір үміткер келсе, Шерхан, тыңдаш, мына жерде до конца бар деп айтайық десек, Бектас оған шанс бермей тұр, өйткені 10 күн бұрын тұрмысқа шығып кетті, ол қайтып до конца барамыз ол қыздың артынан. И не айтайын деп тұрмын, жаңа ұмытып қалдым. Бану. Жоқ, қара, ол қыз тұрмысқа шықпастан бұрын үлгеріп келсең сол жерге, сенің тойдың болмауына кедергі жасайтын ба едің? Қалай үлгеріп келем ол? Мысалы ол оның тойы, сен әскерден келгеннен кейін күресер ме едің соңына дейін? Келгеннен кейін болған жоқ, келгеннен уже болса деп тұрмын. Мысалы солай болса. Ол егер де ондай жағдай болса, мен күреспеймін. Жоқ. Неге? Ол уже ата-анасының қабылдап қойған шешімі, ол қыздың артынан жүгірген сияқты болды.
Ол айтты атанасы. Қай жігітті көрдің қыздың артынан жүгіргенін? Шах мырза, негізі адастыру деген ол кішкентай кезінен барып бастап атастырады ғой, иә? Ол сені кім болы? Анасы атастырып қойған, иә? Атастырған жігітпен сөйлеспей семен жүріп-жүріп-жүріп, соң сен лақтырып кеткен де, соң ана жігітпен атастырған жүріп үйленіп кеткен. Атастырғанда атты ол Чимкентте солай да ол негізі. Қыздың бір, қыздың қыз жақтан бір придуманный бір сценарий сияқты сен кеткен кезде осын өтіргесін жоғалтып ана жігітпен тез-тез сөйлесіп, сен келмей тұрып тұрмысқа шығып алған сияқты қыз жақтан сен отшивать ету үшін сондай бір сценарий саған придумать етеді. Жоқ, сен армияда жүргенге записка жазып жіберген ғой саған. Сен үшін сонда сондай информация емес. Махаббат үшін күресу ол намысқа. Жоқ, намыс емес. Мысалы, қара, ол жерде әңгіме басқалай болып тұр ғой. Ой, же той белең қойған уже. Мен оған не деп айтамын? Мысал деп отқан ба? Дұрыс. Бар, әңгіме не деп? Вот, белгілі берсін, алып қаш. Жоқ, ол енді әңгімесін ашылып айта алмай отырғанда жер жеткізе алмай отырға кішкене. Шерхан мүмкін өз жауап береді жігіттің. А, жарайды, жауап. Жауап беріп отырмын, мысалы, ол қыз енді ата-анасын айтқанын шыға алмайтыныңыз ғой, не істеймін оған мысалы? Алып қашас. О, алып қаш. Жоқ, мен алып қашуға қарсымын. А, тұра тұр, қалай Шымкенттенсің? Жетісайдансың? Иә. Алып қашуға қарсысың? Қарсымын. Алып қашу, егер қыздың өзі көнсе, вот нормальный, өзі көніп тұрып солай общение болса, солай. Қалай, Шымкенттенсің, Жетісайдансың, алып қашуға қарсы, өлі әдемісің? Жоқ, қарсымын, болды. Алып қашуға қарсымын. Солай. Шәріпін жақсы көрмейсің. Оған таң қалдым. Сен шынымен Шымкенттенсің бе? Шымкенттікімін, иә. Жетісайдансың ба? Иә. Алып қашуға қарсы. Қарсымын. Шахкер мырза оған таң қалудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Мен де Жетісайда определенный тұрдым. Жоқ, әркімнің поэтесі әртүрлі ғой, мысалы. Шымкентте өстім. Мен де қарсы, алып қашуға. Сен де қарсы. Мен де қарсы, оған да қарсы. Заман өзгерді. Шымкенттің барлығы 100%. Қонақта неге Бектас күреспеді деп отыр махаббат үшін? Вообще неге Бектас махаббат үшін күресу керек? Ол вообще ол армияға 7 айға кетті. Армияда ол қыз бала күту керек та. Бектас бір жылға кетті ғой. Ол жақта қыз бала күту керек Бектас. Бектас оған келіп есін жоғалтпаса да. Дұрыс, дұрыс, дұрыс айтақ. Ол жерде енді. Менің ойымша біз Бектастың әңгімесін соңына дейін тыңдамадық. Сөйтіп әскерден келдің. Е, болды, сонымен барлығы бітті негізі. Болды. Е, просто ол қызға мысалы уже сөйлесіп барып сөйлесейін десең уже той белең қойған болды. Оған не деймін мысалы. Келдің, барлығы жақсы болды. Сонымен осындай бағдарламаға келдік. Бірақ шынымен ондай қарсымын негізі ондай. Ол енді айтып отыр ғой, кино бірдеңе деп, видео клипке тура келетін секілді деп. Ол енді жол апаты деген ол. Мысалы, анасының өзі айтпайды ғой. Негізі ондай бейнебаян бар. Кімнің Айқынның бейнебаяны бар ғой, сені сағындым. Сол шәке жаңа айттым ғой. Сені сағындым деген Айқынның Айқын төлеп бергеннің клипі бар. Жоқ, сені сағындым деген. Сол клиптің бәрі, киноның бәрі сол осы өмірден алынады ғой негізі. Сол жағдайға ұқсап тұрған шығар может. Оның бәрі ойдан құрастырылмайды, сол кино клиптің бәрі өмірден, біреуден көргеннен, біреуден естігеннен сценаристер алып жазады соны. Клипті көріп, может, мен содан көшіріп отыр ма деп ойлап тұрмын қазір мысалға. Жоқ, мен олай деп ойламаймын негізі. Бектас, сол қыздың сен анасымен таныссың ба жалпы? Может, мүмкін сен анасына ұнамағаннан кейін сондай қыз саған сценарий жазды да саған сонда? Егер де анасымен таныссам, ондай жағдай болмас еді негізі. Бірақ анасымен танысқан жоқ. Мен ол қызбен бар болған үш ай ғана жүрдім да. Үш ай ғана. Жоқ, сен қызықсың, сен өзің махаббатқа күреспейді екенсің да, бірақ ол қызды ұнатып жақсы көрген екенсің да. Анасымен егер анасымен де сөйлессең, күресетіндей. Қыз сені тастамайды екен. Жоқ, күресетіндей. Мүмкін наоборот сөйлейсің, мүмкін армияға тез келсең, сен оны ұстап қалатын едің деп айтуың керек етпедің ба? Күресетін жағдай болды, ситуация болды, күреспейтін жағдай болады, көрдің ба? Жоқ, Бектас, шын жақсы көрсең, любой ситуацияда күресуге болады. Ол қыз, мен келген кезде тұрмысқа шығып болған, ұзату той болып қойған, мен ұзату той болды, мен 4 күннен кейін келдім. Мысалы, үйіне барып, алып кетпейсің ғой, вот менің қызым болады, мен бұрын жүрген қызым болады деп, оны барып үйіне алып кетпейсің ғой. Кішкене логика ғой. Бір сұрақ қойсам бола ма? Негізі әскерде жүрген кезде күнделікті ұялы телефондарыңызбен? Жоқ, күнделікті емес, ол адам мүмкіндік болады, ұстайтын мүмкіндік болады, ұстамайтын мүмкіндік болады. Мен ол әскерде жүрген кезде өзім мобила ұрып болдым негізі ше. Қалай? Жоқ, қара, мысалы. Қалай деді? Тұра. Қара. Әскерде жүргенде мобила ұрып болдым. Иә, мысалы сол. Ол енді әскерде барлығы бірдей неміс ғой, мысалы сенің қолыңа не келеді, вот сол жерге жібереді да. Мысалы сен әнші болсаң, вот сен үнемі әскер тұрып әндер айтқызып болады. Сен егер қолыңнан бірдеңе келетін болса... Қазір әскерде мобилограф бар, иә? Бар. Дамыған заман? Дамыған заман, иә. Бектас, қызға қойсам бола ма? Бір сұрағым, көлік апатына түсіп, жаңағыдай бас жарақатын алып, одан кейін ол қыз енді бір ес-түссіз жатқан шығар біраз уақыт. Белгілі уақыт, міндетті түрде жатады ғой енді, есін жоғалтқан болса.
Содан кейін өз-өзіне айығып келу уақытына қанша уақыт кеткен және ол уақыт бойы жол апаты туралы сен қалайша білмей қалдың? Ортақ достарың жоқ па? Жоқ, ортақ достарым. Мысалға, ортақ досың хабарласып, Бектас, мына жақта қызың үйстіп, ауыр халде деп айтқан жоқ па? Біздің ортақ екі досымыз болды. Екеуі де қыз болды негізі, бірақ олар маған айтқан жоқ. Вот болған жағдай, мен қыздың өзіне істім, содан кейін ба олар неге айтпады? Саралап көрдің логика деп отырсың ба? Жоқ, ол қыздың, ол екі қыз білмей, не үшін айтпаған? Ол себебін өзіне. Не үшін айтпауы мүмкін? Бәлкім қыз айтпа деп айтқан шығар. Оның себебін өзіне білмеймін негізі. Былай қарасаң, олар күшейін пайнтесімен алғанда ол мүмкін мен әскері жүріп оған ауыр тиіп қалатын шығар деген ниетпен айтпаған шығар деп ойлаймын өзім. Жансая сенің қызың. Иә. Yeah. Камила оның құрбысы. Иә. Yeah. Сен әскердесің. Иә. Yeah. Жансая есін жоғалтып алды да бәрін ұмытты. Yeah. Камила сен не істейсің? Мен ескертемін. Кімге? Бектасқа. Қалай? Егер де жоқ, әскерде болады, телефон беріледі ол кісілерге шығып, сол кезде Instagram желісі арқылы ескертуге тырысамын. Міне осы да қарапайым логика. Жоқ, ондай болған жоқ. Бірақ болған жоқ ондай жағдай. Неге? Оның себебін білмеймін. Өзіңде күдік қалған жоқ па? Бәлкім мына қыз маған әдемі бір айқынның жаңағы серия, жаңағы бейнебаянның сценарийін жазып беріп отыр. Жоқ, мен ондай шын айтсам, сендім 100% негізі. Одан кейін де болды. Күдік болған жоқ, яғни. Күдік болған жоқ. Шын айтсам, ол қызға деген андай айтып отырсыз ғой. Сен күресуге дайын емес жігіт екенін. Жоқ, қалай сен күресіп тұр? Ай, болашақта осындай жағдай болса, дальше күреспейсің ба сонда? Бұндай қызға ситуация қарай мұры қызың қарай несі бар? Ол қыз тұрмысқа шығып кеткен, үйлен ұзату той беленіп қойғаныңыз, не үшін олай қалай күресесің онымен? Ата-ана солай қабылдап қойған. Бектас, не үшін күресуің керек ол үшін? Тұра, Бектасты қолдаймын мен. Неге, не үшін күресу керек жігіттер? Ойлаңыздаршы. Қазіргі таңда мен сөзім бөлмеңдерші, қазіргі таңда әскерге баратын, бармайтын жігіттер де бар. Наоборот, барып келдім мен, мақтанып отыр ғой, рас шыны керек, мақтану керек. Бұл жігітке жақсы бір үміткер келеді жалпы. Мен саған сұрақ қойып кетейін. Шерхан, әңгімесі әскерге барып келу мына жерде или махаббат жайлы. Жоқ, енді сіздер айтып отырсыздар. Жоқ, сіздер айтып отырсыздар. Мен неше түрлі клиптардан көрдім, иә. Алқаш тойынан барып алып кеткен жігіттер де бар ғой. Неше түрлі клиптар. Ол да бейнебаянда бар, иә? Ол да бейнебаянда бар. Бір жағынан қараңыздаршы, әскерден енді ғана шыққан жігіт өзі не сезінеді? Ол да бір оңай дүние емес қой. Сен әскерден енді ғана келдің. Сенің не жұмысың жоқ, әлі аяғыңа нық тұрмағансың. Кеуге тиіп барған қызды үлкен сенімділікпен алып кету үшін өзің де кәдімгідей өмірің ары қарай қалай жалғасатынын нақты білу керексің ғой. Өзің әлі екі ойлы болып ана жақтан шығасың, оның үстіне қызың күйеуге тиіп барады. Әрине, жарайды енді бақытты болсын деп жібере саласың. Мен айтсам бола ма? Дұрыс айтасыз, Камила ханым. Мен де әскерде 10 жыл бұрын служить еткенмін, 18 жасымда. Сен кішкене ертелік кеште барып қойыпсың. Әскерден шыққаннан кейін бір жарым аяғана болды деді. Әскерден шыққаннан кейін бір жыл бойы өз-өзіңді таппай жүресің. Не істерің білмей бүйтіп әскерде сияқты таңертең тұрып алып бәрі ұйықтап жатады деген сияқты. Сол сияқты бұл да келе салып өзінің не істерін білмей қалғанша негізі. Дұрыс айтады Шақмырза, мен ең бірінші өзім таныстырған кезде айттым ғой, лайықты қыз бар күресетін, лайықты емес қыз бар. Вот лайықсыз қыз болып тұр күресуге. Күресу былай тұрсын, мында маған да айтты ғой. Мобилограф болды ғой армияда, сол мобилограф болған соң кино түсірейін дедім екен, өзіше білмедім мен. Жоқ, кино айтарым, сен айтып отырсың мобилограф болдым дейсің, және де айтасың да күніне 5-6 минут ұстадым дейсің телефонды, ол кішкене ұйқаспайды да. Жоқ, сен түсінсей, мен сұрағым, Бектас бөлме сөзін, бөлмей ақ қой. Мен саған до конца айтайын, сосын айтасың. Сұрағым былай, сен айтып отырсың бағана күресетін жағдай бар және де күреспейтін жағдай бар. Ол сол күресетін жағдай мен күреспейтін жағдайды айтып кетші, қалай ол сенің ойыңда? Ол қара, сен бірінші жаңа айтасың 5-6 минут ұстадым, сен бірінші сөз әңгімені до конца тыңдасай, ол басына барған кезде бір екі ай солай сондай болады, бір 5 минут 10 минут ұстайтын жағдай. Вот қайтуға аз уақыт қалған кезде вот сол кезде болады, мысалы телефон нормально ұстауға. Ол өзіңе байланысты еще бар ғой. Ол өзің нормально қалай жүресің, соған байланысты. Сөйтіп күресуге болатын және болмайтын жағдайлар. Вот мен ол екінші сұрағың болды, қара. Екінші сұрағыңа жауап берейін, күресетін қалай дедің, айтшы. Күресетін жағдай және күреспейтін жағдай. Жоқ, айтып отырмын ғой. Ол егер ол қыз күресуге лайық қыз болса, күресуге болады. Ситуация қара. Ситуацияға қарайсың, бұл қалай, че, не болыватыр. Вот соған қарай әрекет жасайды, болды. Күресуге лайықты қыз деген қалай, қай жағынан лайықты болу керек? Қандай қыз болу керек ол күресуге? Мен айтып отырмын ғой, вот ситуация қарай. Жол апатына түскен кезде есін жоғалтып алмайтын қыз болу керек пе сонда, қалай?
Айттың ба, до конца соны ашып айтшы, қалай, қандай қыз болу керек, лайықты, лайықты емес деген. Бәрімізге түсіндірсей, жұмбақ болмай. Жалпы не түсінбет, айтарымыз ситуация қарай, соған қарай әрекет жасай болды. Вот ол қыз кетті болды, жоқ, не істейсің ол? Жаңа Бектас айтып жатыр ғой, енді 2001-2004 деп. 2004 ретінде Бектасқа бір сұрақ қойғым келіп тұр, болса рұқсат болса. Бектас жаңа айтты ғой жаңағыдай, қыздың ата-анасына қасы шыққым келген жоқ деп. Енді егер де болашақта сен бір қызды қатты жақсы көріп қалдың, сүйіп қалдың қызды. Бірақ сенің ата-анаң қарсы болса, сен не істейсің? Қызды тоже тастап кете саласың ба? Менің ата-анам қарсы деп. Сенде сондай махаббатқа күресу деген, сонда сенің сезімдерің уақытша ма? Әлде сенің атаның бір қаншалықты берік болып тұрсың? Жоқ, қош берейін сол сұрақ. Әлде сенің атаның сені басқа біреумен той жақындағанда атастырып жіберсе не істейсің? Жоқ, қара, сол қыз мен ұлмын. Екеуі екі бөлек нәрсе болады. Сен Шымкент, мысалы, Шымкентте сондай болады мысалы. Сен айтып отырсың, қыз ол деп екеуінің айырмашылығы екі түрлі. Ол қыз өз шешім қабылдай алмайтын уақыт кездер болады мысалы. А жігіт сонда әкесі шешім сөзінен аттай бере ме? Аттай бермейміз, қара, мысалы, жігіт мысалы, егер де мен ата-анам жансая қарсы болатын болса, мен ата-анаммен ақылдасып көрем, барынша тырысып көрем. Егер көнбей бара жатса, болды мен. Бектас білімше егіз. Онда сенің ата-анаң міне, меруерт десе, онда ұнатпай тұрсаң да меруерт онда, иә? Сосын Бектас неғып жылын именно 2004 деп айтып отырсың, сол или 2004-тердің қатты сүйіп. Айтпақшы, иә, жаңа ғана сіз барды. 2004. Және мысалы, сенің қызыңның жабылмаған несиесі бар болса, төлейтін бе едің? Егер де қызым болса, ол несиесі болса, жалпы қызың болу шансы бар ма? 2004 жылғы несиесі бар қыздың. Ол егер өз несиесі болса, өз. Мына жарнама кезінде Бектас маған айтып жатыр да, енді 2004 жылғы қыздар керек деп. Енді Бектасқа айтып жатыр да, мен де 2004 ғой мысалы деп. Алыстан арбалағанша жақыннан дормаламайсың ба? Бектас деп, па? Жоқ, бірақ сен 2004-ке ұқсамайсың. 2004-тер деген кішкене аңқаулау, ақымақтау болады дейді да, мен түсінбей тұрмын сонда. Дилба, сен неге өзіңді ұсынудан шаршамайсың? Сол. Мен аңқаулы болады деген жоқпын мен саған. Мен сізге кешірге ұсынып тұрмын бұл жерде. Бүгін де қайталанмады да сол жағдай. Мен аңқаулы болады. Жоқ, 2004-терге тіл тигізіп тұрған мысалы, 2004-тер аңқау ақымақ деп тұр ғой. Өзіңді менсепші. Кеше де айттың ғой мысалы Шерханға байланысты. Енді түсіндіріп айтып отырмын ғой. Тема кеше жерде жалғас. Аңқаулы болады деп. Мен сен аңқаулы болады деп айтқан жоқпын. Өткен мен өмір сүрмейміз, болашақпен өмір. Не опыт айналайын. Мен Бектасқа жалпы қандай комментарий айтсақ екен деп. Мынау әңгіме 2004-тер. Вообще майдаланып кеттім деп ойламайсыңдар ма? 2004 адам түрге емейді, нан түрге емейді деп давайте кішкене серьезно әңгіме. Мына жерде отқаннан кейін қансуға келген кезде енді 2004 деп айтып отқандар. Мына жерде енді Бектасқа көбісі айтып жатыр ғой, қалай сен күреспедің деп. Меніңше өмірде расымен де барлығы ситуацияға байланысты сияқты. Ол қызбен кем дегенде бір жыл немесе екі жыл жүріп, ұзақ уақыт қызды толықтай танып, содан кейін осындай жағдай болып қалса, бәлкім жігіт соңына дейін күресер ме еді. Бірақ әскерге дейін өзі екі-үш ай ғана таныған қыз еді. Жарайды енді бір ғашықтық сезімі пайда болған шығар, бірақ құлай сүйген жоқ меніңше жігіт. Сондықтан оңай жібере салды. Ол түгілі тіпті үлкен бір-бірлерін өте қатты сүйіп қызды алып қашып кеткен кезде жігіт жарайды бара берсін сол бағы шығар деп қалып қойған жігіттер де аз емес қой. Бірақ енді бейнебаянға ұқсайды ғой. Ұқсайды. Енді соңына дейін бүйтіп елестетіп көрейікші мысалы. Мен ойлаймын да мысалы Шерхан айтып жатыр. Енді ситуацияға байланысты не істейді? Күресуге лайықты, лайықсыз қыз. Мен оны күреспеймін, ата-анам қарсы болса мен енді көнем дегенге. Бір қалай айтсам болады, бір романтиктердің ғасыры өтіп кеткен сияқты да. Мысалы қараш, ол қыз саған айтты, иә? Бектас, мен сені толығымен есіме түсірдім. Мына жерде бір музыка кету керек. Бектастың көзінен бір тамшы жас есіме түсірді. Бірақ мен тұрмысқа шығып бара жатырмын. До-до-до-до. Вот қалай осылай Бектас? Сонда мысалы мынандай жалғасы болды ма? Мен өмірімнің соңына дейін сені жақсы көрем, бірақ енді ата-анамның сөзінен аттай алмаймын. Мен осыған тұрмысқа шығам деген кез болды ма яғни? Мен сені жақсы көрем, есіме түстің, бірақ әттең тағдыр мен мына жігітке тұрмысқа шығып бара жатырмын. Я жалпы бізде қандай диалог болған барлығын енді 100% барлық қалай болған енді айттым келген жоқ, бірақ негізі сондай болды негізі. Ол сөйтіп айтты, иә? Иә, сондай әңгімелер болды. Ал енді қараш, ары қарай бейнебаянды елестетейік. Қыз тұрмысқа шығып кетті, жігіт 4 күнге кешікті, жүгіріп барды да мысалы сол қыздың тұратын үйіне немесе ата-анасына, күйеуі тұр жанында. Бұл кім жаным дейді? Бұл Бектас дейді. Бір-біріне қарап тұр. Содан кейін ол айтады: "Тұра тұр" дейді. "Көзіме қарап айтшы. Сен енді
Осында қаласың ба деп. Киноларды, дорамаларды қабат жақсы көреді. Жалпы, сонда мысалы көзіне қарап тұрады. Сонгін айтады мысалы. Көзіңе қарап тұрып сенің осыны айтқаныңды қаладым. Аты кім? Мысалы аяулым. Аяулым. Күйеуі аң-таң өші не болып отыр? Сен шын мәнінде осы жақта қаласың ба деп. Ары қарай мысалы өрбітуге болатын еді ғой. Кем дегенде өміріңдегі бір естелік болады деп. Енді ол қатты болды, беріліп кеткен ондай. Сіле оны қатты берілмеймін негізі. Вот қалай болды, естісім, примерно прекрасно білдім. Вот все болды. Ары қарай мұңайы болған, трагедия жасаған кезі. Қызығы, қыздар осындайды жақсы көресіңдер ғой, ә сендер жігіттерден. Яғни мен үшін бір ерлікке дайын, бір батырлыққа дайын. Кәдімгі әскерден бір күнге қашып келіп, мысалы, жоқ, сен шықпайсың тұрмысқа деген мінезіне. Білмеймін, сонда бір дебеге қыздар... Әскерден қашып кету деген өте қауіпті нәрсе негізі. Жақында болды ғой сонда жағдай. Қыз үшін әскерден қашпаңыздар. Негізі, бұл сотталатын бірі. Бірақ енді ондай дүниелер болды ғой мысалы. Немесе барып, мысалы, әскердегі адамдарға түсіндіресің ғой, оларды адамдар ғой. Маған бір күндік увольнение беріңізші, өтініш, мен айтпасам, мен өмір сүре алмаймын, мен шұғыл бұл дүние деп мысалы. Өзі мына тұрған Талдықорған, Қапшағай, иә? Талдықорған. Ой-ой, Талдықорған екен ғой, бақандай 3 сағат. Жібермейді ғой, қызыма барып айтып келейін десе, үлкен жаңағы нелері, не деп айтады, старшина деп айтады, не деп айтады, күлетін шығар беттеріне қарап. Шымкенттіңіз ғой. Шымкентте болып жатқан дүние ол. Шымкентке жете алмайтын едің. Шавкер мырза, айтасам бола ма бірдеңе? Бағандай бір ситуациядан түсінбей отырмын да, әлі ойланып отырмын да, қалай ол деп. Өйткені үлкен жол апатына түскен кезде адамның есі кетіп қалды дейді ғой, амнезия, есін жоғалтып алды дейді ғой. Сиқырды бұзбашы өтініш. Ондай жағдайда бір жылдың ішінде қыз тұрмысқа шығып кетуге оның денсаулығы дайын емес қой. Жай сотрясение алған адамның өзі қанша жыл емделеді. Бірақ жаңағы магия кино деген болады. Мындай ғой, мындай. Жоқ, шын мәнінде егер бұл әңгіме шын мәнінде өмірде жүзеге асырып жатыр десек, елестетші мысалы, адам амнезия болатындай жарақат алатын болса, өте үлкен ықтималдық ол адам белгілі бір уақыт, бір апта кома көреді, иә, кем дегенде. Комада болады, кем дегенде. Содан кейін комадан шығады, содан кейін оның жаңағы өзінің реабилитационный периоды болады. Оған кәдімгі бір үлкен курстан өту керек. Ол бір ай, екі ай емес, кәдімгі бір екі үш айдан жоғары уақытқа кәдімгі талап ететін бір уақыт. Содан кейін ол ауруханадан шықты, ал енді амнезиясы әлі жаңа қалпына келмеді. Ата-анасын танымай жатыр, туған туысқандарын танымай жатыр. Енді сол ата-анасы сен жаңағы еске түсіру жаңағы несін жүзеге асырдың ғой, процесін, жұмыстарын. Соны енді ата-анасы жасайды, есіне түсіреді, үйтеді, сүйреді, көрсетеді, бүйтеді. Ол қыз жалпы жаңағы өмірін еске түсірумен болады. Оның өзі менің ойымша кем дегенде бір жыл уақыт. Жоқ, қара. Ол процесс өтіп жатқан кезде сен мына жігітке тұрмысқа шықшы, шықпашы. Жоқ, ол Сматра қалай авария болды, соған қарайды ғой мысалы. Ол қалай болған білмеймін, ауру болды ма, жеңіл болды ма мысалы. Сол секілді нәрсе. Амнезия болатындай болса, онда кәдімгі жарақат болады. Әртүрлі ғой негізі, білмеймін ғой не болғанын. Жоқ, ондай жол апатында мысалы төбеден басқа бірдеңе құлап кетсе де есін жоғалтып алу мүмкіндігі бар. Вот сол секілді нәрсе ғой. Ондай да болады ғой. Сол секілді дүние. Олар бір нейронның. Кинода болады ғой ондай жағдайлар көбінесе. Әркімнің зерттеу керек ол. Зерттеу. Жарайды. Енді не болса да осындай оқиғасы өтіпті. Сену сенбеу енді ары қарай өздеріңізден, бірақ жігіт енді өтірік айтуға ешқандай бір мәжбүрлігі жоқ, иә? Яғни. Неге өтірік айту керек ол? Сол себепті кем дегенде бұл жағдаймен мақтануға болады. Кәдімгі ел деген клиптан көріп жатса, сенің өміріңде болған дүние. Кішкене өрбітіп жіберсең, ертең мысалы балашағаңа айтатын әдемі бір әңгіме болады. Қандай қызды күтесің енді? Кәдімгі амнезияға шалдықпайтын деп. Жоқ, бұл да бір кәдімгі не болды, бір тарихи жағдай болды. Жалпы бір күтетін қыз болса, жаңа айтып отырмын, 2004-2001 ол негізі кішкене қалжың ретінде, бірақ 18-ден 23 аралықта болса, бірінші талабым, екінші талабым, ең бірінші ол мені ата-анам сыйлайтын қыз болса, шынымен де андай ата-анаммен тұрмаймын, анаммен тұрамын, ондай қыз керек емес бар ғой негізі. Ең бірінші анам сыйлайтын болса, ол себебі мынандай әңгіме бар ғой, қазақта Бауыржан ағамыздың бір сөзі бар. Дүниесіз пенде көпке сыя алмайды, кей жігіт сыямын деп қиялдайды, ауру болып жүре алмайтын тақыр кедей, жалғыз ана ғана жамандыққа қия алмайды. 70 жұлдыз жағылып күндей жарық болмас, 70 жеңгең болса да бір анаңдай болмас, 7 жеңгең болса да
ана орын толмас деген бір қазақтың сөзі бар ғой. Ең бірінші сол үшін бір ең бірінші анам сыйласа, анама жақсы келін болса болды, басқа қалған барлығы уақытпен бола жатады. Ту шіркін. Үйде, үйде талаптар 18-24 ата-анамен бірге тұру керек. Ата-анамен бірге тұру керек. Міндетті түрде, одан басқа ешқандай дүниені қабылдамай. Керемет. Ал енді осы әдемі өзіңнің таныстыруыңды, өзіңнің талантыңмен жалғастырып жібересің деген бір жоспарың болыпты. Жақкерім, аға. Ой, аға деп мұң кесірсе. Ау, балам! Айта ғой. Жақкерім мырза, мен де шабыт ашылып жатыр мына жерде. Жаңа тақпақ айтып отыр ғой, бүйтіп айтсаш, жаным менің тәтті, сүйем сені қатты, егер мені шын сүйсең, бір болайыққа келші қатты деп қойсай. Үйде, үйде. Міне, асабалар жарысы басталды. Бұл сөздерден кейін ән болу керек. Ән бар ма? Бар. Кеттік. Ортаға жасыл микрофоныңды Шерхан табыста. Жалпы негізі ортақшы вальс билесеңіздер де болады. Өте керемет ән. Махаббат алаңына келіп отырған енді сондай бір көңіл күйде шығып вальс билесеңіздер болады. Кеттік.